Ассалаумағалейкум. Бұл берекелі шаңырақ бағдарламасы. Биыл бізде жеңістің 72-ші жылы. Бейбіт күннен бір хабар болсын. Бүгін біз сіздерді ұлттың еңсесін, ұрпақтың рухын көтеру мақсатында Ұлы Отан соғысында отан үшін от кешіп, бейбіт күнімізге себепкер болған жандармен таныстыратын боламыз. Арнамызға уақыттарыңыз ағайын. Соғыс және Жеңіс. Екінші дүниежүзілік соғысты біз осы екі сөзбен ғана бейнелей аламыз. Ал оны басынан өткеріп, жеңіс күнін бізге сыйлаған батырлардың есімі ел есінде. Жалпы Қазақстаннан Ұлы Отан соғысына 1,200,000 астам батыр аттанған. Соның 130,000 оңтүстік Қазақстан облысының азаматы. Даңқ мемориалындағы мына тақтада оңтүстіктен аттанған барша батырдың есімі жазулы. Соның бірі соғыс ардагері Панфиловшы Шілтерханов Әдіхан атамыз. Бүгін біз Шілтерханов Әдіхан атамыздың шаңырағында қонақта боламыз. Берекел шаңырақпен бірге болыңыз ағай. Өз басын ғана емес, отбасын ғана емес, отанын қорғаймын деп қолына қару алған Әдіхан атамыз бұл күні қолына қалам алған әрі жазушы. Жүректің жібін сөгетін, жанардың жасын төгетін Әдіхан атамыздың әсерлі әңгімесін бірге тыңдайық. Арнадан алыстамаңыздар. Ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Қалайсыздар? Жақсы балам, жақсы. Біздің Асыларына деген телеарнасынан берекелі шаңырақ деген бағдарламамен шаңырақтарыңызға келіп едік. Әдіхан атамызбен танысайық деп едік, мүмкіндік болса. Жарайды, өте жақсы. Келіңдер, үйге кіріңдер. Ассаламу алейкум. Саламатсыздар. Апа, сізге асыларына теле арнасында кеп тұр жігіттер. Ассаламу алейкум, ата. Қал жағдайыңыз қалай? Қош көріп сіздер. Бақуаттысыз ба? Дем саулығыңыз бәрі жақсы ма, ата? Мына жеңіс күніне орай асыларына теле арнасынан берекелі шаңырақ деген бағдарламамен атпасын тілеп жатырмыз шаңырағыңызға. Қуаныштымыз келгендеріңе. Иә, рахмет. Ата, сізді аман көргенімізге осы кейпіңізде танығанымызға Аллаға шүкір деп отырмыз. Енді біздің асыл арнамызға, біздің берекелі шаңырақ бағдарламамызға бір бата беріңізші. Сізді екісіден қариядан баталы құрмет қойыңызға. Ал жайындар қолды, көтеріңдер біледі, берсін ұдай тіледі, елімізді ұдай даласымен сақтасын, қалқымызды данасымен сақтасын. Азаматты санасымен сақтасын, сәбиді анасымен сақтасын, күніміз күлімдеп шығып, арайлап атсын. Қуанышымыз бақытқа ұласып жатсын. Амин. Алла разы болсын, батаңыз қаулы болғай. Енді міне көпті көрген кісінің бәрі бірде бір батасы өзгеше болады ғой. Қазір бір күн ысып кетсе, көңіліміз толмай шығады, ыстық күнге де шыдай алмаймыз. Сіздер кешегі от пен оққа қатар кеуде тостыңыздар ғой, енді Алла разы болсын дейміз. Енді әйтеуір 72 жыл өтіп кішкене жеңілдік болды ғой. Жалпы осы жеңіс күнімен құттықтап келдік, ата. Біздің де ниетімізді, тілегімізді қабыл алыңыз. 100 жасаңыз, 100-ден асыңыз, ұл-қыздарыңыздың қызығын көріңіз. Енді ата, өзіңіз жайлы айтыңызшы бізге. Сіздердің әрбір өміріңіз ұрпаққа үлгі ғой. Рахмет. Әзір, мұны жеңіс күнінде тірі жеткендердің біреу өмінеді. Қатарымыз сүйреп қолды ұрақты, селдіреп. 92-ден әзір. Алла шүкір. Мұны
Шымкенттен Түркістан ортасында төрт тіл деген жер бар. Сонда тұрып оқыдық. Жұртқа дәр әскерге бардық. Панфилов дивизиясының құрамында соғысқа қатынастық. Ленинград қоршауын бұзып өткен кезде ауыр жараланып елге қайттым. Содан бері 20 жылдай бұрынғы Шаян әзіргі Байдебек деп айтады. Сонда олда 25 жыл әзіргі көне отырарда қызмет жасадым. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін балалар бас қалаға көшіріп әкелді. Қалада тұрып жатырмыз. Құдайға шүкір, бәрекет. Құдайға шүкір. Құдайдың қамқорлығы бар. Мемлекеттің қамқорлығы бар. Балалардың немере шөберелердің қамқорлығында жүріп жатырмыз. Құдайға шүкір. Сізді қазір ел тек ардагер деп емес, қаламгер деп таниды ғой. Мынау шығарған туындыларыңыз ба? Қаламгерлікті жас кезде айналысу керек еді. Оған мүмкіндік болмады. Құдай қуат берді ме, зейнеткерлікке шыққаннан кейін де 14 кітап бастырдым. Біраз прозалық туындылар бердім, біраз зерттеулер жасадым. Әлгі осы уақытқа дейін қолымызға қалам алып келе бірдеңе жердегілер тұрып қоямыз. Бірақ бұлай сарылып жұмыстеу қалды енді. Сол кейін ұрпаққа бірдеңесіне, кәдесіне жарап жатса, сол үлкен бақыт бізге үлкен қуаныш. Көргені көп болған кісінің бергені де көп болған жақсы ғой енді. Жалпы осы шығармаларыңызбен, туындыларыңызбен не бағыт көрсеткіңіз келді ұрпаққа? Енді балаларға ертегі оқытады ғой. Қиял қажап ертегілерінде керулат тікен деп айдеген бар. Ол жаға мен тұрған Шақпақтан 7 шақырым жерде. Қарасудың бойында деп келмей ме ертек. Сол Қарасудың, Қарадағдың ойы мен тұрған жерден 5 шақырым жерде. Ой, бәрекет. Енді 6 жылдан кейін 300 жыл болатын қазақта елім-ай дедім, күңіреніп айтадым, қасірет киімін сияқты өлең бар. Қаратаудың басынан көш келеді, көшкен сайын бір тайдақ бос келеді. Қарындастан айырылған қиын екен, қара көзден мөлдіреп жас келеді деген. Сол Қаратаудың қай жерінен өтті күн. Қаратаудың барлық азуларын көріп шықтым. Жуалының азуы, Үшбастың ақуы, Бабатаның азуы, Торланның азуы, Шиелінің азуы, атақты азулар бар. Соның бәрі емес, сонда асқан жері осы жағымен отырған Шақпақтың қасындағы Одаман бұлақ дейтін жер бар. Содан асқан екен. Осындай Алпамыс Батыр дің жері сөйірілші соғып өтеді. Шора Батырдың есі әңгіме сөйірден осы өтеді. Жақында оңтүстік Қазақстан осы батырлар жырына бәйге жарияланды. Қандай көрегенді үлкеніз. Ол оның ішінде патриотизм де бар. Ол батырлар жырының ішінде махаббат та бар. Атанаға деген құрмет те бар. Елге деген шексіз берілгендік те бар. Оның біз өзімізде егемен ел болған кезде бізге жетпей жататын нәрселердің бәрі сол батырлар жырында. Ол батырлардың қайтадан тірілту керек.
Яғни ұрпақтың рухты болуына батырлар жыры үлкен септігін тигізеді ғой, иә? Бұл біздің қазақтың үлкен байлығы ғой. Біздің қазақтың батырлар жырындай жыр бірде-бір елде жоқ. Бірде-бір елде жоқ. А бізде ер тарғын бар, албамыз бар. Құдай көп көтір жаман қобыланды бар. Біз байып тұрған, тынып тұрған байлықтың үстінде отырмыз. Біздің қазақтың нелерінде бұндай дарынды шығармалар, дарынды жырлар жоқ жерде. Қазақ өзінің кім екенін білсе әлем жалау болар еді деген бір айтылып жүрген сөз жүр ғой қазір. Енді сіз сонау тұлғалы ерлерді, батырларды зерттедіңіз. Кешегі Ұлы Отан соғысының батырларын көзбен көрдіңіз. Қазіргі бейбіт күннің батырларын естіп жүрсіз. Жалпы осын түйіндеп келген кезде қазақ деген қандай халық? Ой, айналайын. Қазақ деген әлемдегі халықтардың бәріне үлгі болатын халық. Кеше Ұлы Отан соғысында Бауыржан Момышұлының өмірі Панфилов дивизиясында болдым. Онда қазақтардың ерлігін көрдім. Енді бейбітшілікке еңбек те соғыстан кейінгі жылдар соғыстан кейін болған жоқ. Қандай қиямет, қайым ауыр жылдар болды. Соны сүйреп шыққандағы қазақтардың ерлігі әлі жырланбай келе жатыр. Енді егемендік алғаннан кейін бір Назарбаевтың үлкен ерлігі, даналығының біреуі қазаққа бостандықты басқа елдерден қарап көп төгілді. Бостандық деген байлық екен. Бостандық деген барлық нәрсенің үйткісі, өніге болатын нәрсе екен. Әзірде қазақ еңсесін түзеп, әзір шүкір жақсы жолға бет алып келе жатыр. Құдайға шүкір. Қазақтың мейман достығы, қазақтың бауырмалдығы, қазақтың бейбітшілігі, қазақтың шаруашылығы, қазақтың еңбек қорлығы бірде бір жерде жоқ. Осының бәрін біз барлық халықтарға үлгі етіп, өнеге етіп көрсетуге тұратын нәрсе. Қазақтың қазақ болғанына мақтанатын уақыт келді. Енді жаңа айтқанымыздай кеше елім деп еңіреген ерлерді көзбен көрдіңіз, еріңіз деген елді көзбен көрдіңіз. Қазіргі жастарға не тілер едіңіз бейбіт заманның тұрғындарына? Жастарға тілегім осы аталары, әкелері жасап берген жерді, ұланбайдағы жерді. Осы дарқан елдің қадірлей білсе, бейбітшілік үшін күресе білсе, бабаларына лайықты болып өссе. Әзір шүкір ақылды ұрпақ өсіп келе жатыр. Құдай тіл көзден сақтап, соны амандығы өмірін берсін. Иә, осы жақсылыққа келейік шақырғаныңызға, Құдай қаласа. Айтқандарың келсін. Ата, шайға жүріңіздер, тамақ дайын бол. Бәрекелді. Жақсы. Тұрыңдар жігіттер, тұрып. Қанды асырғанға. Кейін. Халатайын, шай үстіне келгеннен кейін шаңырағыңызға көшейік. Өзіңіздің отбасыңыздың құрылымы, қай жылы үйлендіңіз, қанша бала шаға, немере шөбере көріп отырсыз. Сол жайды айтып беріңіз. Өзің балды әжелеріммен мен отасқаныма 62 жыл болды. Табақ аяқ сындырамай тұрмайды дейді ғой. Бірақ біздің табақ аяғымыз сындыраған жоқ. Өте татып тәтті өмір сүрдік. Бес бала бір қыз тәрбиелеп өсірдік. Немере жүгірілеріміз әзі 44 болды. Адамда
қолай жаратқан азыл қасиеттер бар. Жомарттық, сұлулық, көрегендік және басқа. Сол асыл қасиеттердің ең мықтысы, ең асылының асылы ол мейірімділік. Осы апам мейірім шапағатқа тұнып тұрған адам еді. Ол балаларын, немерелерін, шөберелерін түрі жаман жақсы көретін ғой. Емірі жөбірілерін. Соларға арнап, жөбірілер келетін болып, оған арнап, базарлық жасайтын. Оны арқайсына арнап, заттар сатып қойатын. Онсын, оның қолына келгенде, ол жөбірілер жылаудың не екенін білмейді. Бауыр басып, балғып, алдында жатып ұйықтап қалатын. Оның ең асыл қасиеттерінің біреуі сол мейірімділігі еді. Енді балдай апам өмірден өткелі, өмірдің дәмі де өзгеріп қалған шығар. Қиындау, бірақ күн өтіп жатыр енді. Қазір бір сол жарыңызға тартып туған ұл-қыздарыңыз бар ма? Кейбір мінездері сәйкес келетін немерелеріңіз бар ма? Шүкір, балалардың көбісі тартқан оған. Мейірімділігі, жомарттығы, жақ-жақтарының бәрі тартқан. Пейілі кең ақтырмын дейсіз ғой. Иә. Оған барлық баламыз тартып десе артық болмайды енді. Енді өзіңіздің ұрпағыңыздан қандай нәрсе күтесіз? Ұрпағыңыздың батыр болғанын қалайсыз ба? Қалам ұстағанын қалайсыз ба? Ұрпағымның халықтан елден ере суырылып шығып бір тұлға болған адамдық адами қасиеттерін жақсы сақтап халқына қызмет қылса соны қалайын мен. Қазіргі қоғамға мейірімділік қатты керек, е? Жетпейді мейірімділік. Мейірімділік жетпейді. Мейірімділікті бейбітшілік алып барады. Осы бейбітшілік үшін жастар күресі деймін осы. Бейбітшіліктің қадір қасиетін ұмытып бара жатқан сияқты маған. Айтпайтын болса 21-ші ғасырда өмір сүріп жатыр. Адам өлтіретін мылтық емес, ойыншық мылтыққа дейін жойып жіберетін уақыт болды ғой. Ойыншық мылтық не екен, балалар білмей өсетін болу керек. Тағы бір қуат берсе, тағы бір сондай бір жастық жалын дейді ғой, денсаулық берсе неге жұмсар едіңіз? Тура осы өмірімді қайталар едім. Бәрекелді. Ұлдарыңыз кешегі өзіңіз зерттеп жүрген тұлғалы батырлар сияқты. Міне, Нұрлан ағамыз да көріп, өзіміздің құмарғаны отыр ғой енді. Нұрлан аға үлкен, ұлдың үлкенсіз ғой, ұлдардың. Біз өзіңіздің әкеңіз жайлы, біздің атамыз жайлы не естідік айтасыз? Бұл кісілердің тарихы былайша айтқанда біздің оңтүстікке танымал. Оқырмандардың көбісі біледі. Өміріндегі ең қиын кезеңнің біреу әкеміздің ол енді соғыс қой, Ұлы Отан соғысы. Сол Ұлы Отан соғысынан жарадар болса да әйтеуір аман есен келіп, оның бір жылдан кейін 55-ші жылы Алтындай анамызбен қосылып, 56-шы жылы мен келдім дүниеге. Артымда 4 інім бар, 1 қарындасым бар. Ал енді арғарай жалғасып атқан өмір мінекей. Ғасырлардың ішінде әкеміз, тура біз Шымкенттің көшесімен адаспай қалай жүреміз, бұл кісі солай жүре береді. Сондай біз таңғаларлықтай қасиеттер бар әкеміздің.
біз бір патшаның ғасырын, екінші патшаның ғасырымен араластырып аламыз. Бұл кісілер ондайдан шатаспайды. Жасы 92-ге келсе де, есі бүтін, Құдайға шүкір, күнделікті жаңалықты жібермейді. Біздің жұмыс істеп жатқан жағдайдың бәрін сұрастырып, сөйтіп күніге жанымызда жүргендей болып отырады әкеміз. Әкеңізге не тілер едіңіз? Әкемізге тек ұзақ өмір тілейміз. Деніне саулық тілейміз. Рахмет үлкен. Алла разы болсын. Сіздерге рахмет. Әдетте көп жазушылардың ұл-қыздары, немесе жазушы болсын деп армандайтын кісілердің ұлдары Мұхтар деп аталады. Сіздің есіміңіз кім қойды Мұхтар? Мен есімді қою себеп, атам себепкер енді. Бұл кісі атамыз енді үлкен жазушы, қоғам қайраткері. Бұл кісінің жақын досына Мұхтар Шаханов деген ағамыз. Как раз мен туылатын кезде, туылған кезде сол кісі үйге қонаққа келген екен. Сол кісінің атауына сай болсын деп, атымды Мұхтар деп қойыпты. Ал енді атам жайлы айтатын болсам, бұл кісі соғысқа қатысқан, жазушы, мынау енді бізге өмірімізге бірінші рет қалам алғызып, мынау әріп үйретіп, әліппе жазуды үйретіп, сөйтіп бұл атамыздан біраз нәрсе үйреніп келатырмыз. Мынау Құдайға шүкір, бұндай алтын кісі біздің атамыз болғанына біз бәріміз мақтаныш тұтып, өзіміз басымызды көтеріп, қуанышты болып жүрміз енді. Мынау өкінішке орай алтындай апамыз бар еді. Ол кісіні енді былтыр шығарып салдық. Ол кісінде бір ретте ұрсып, бізге бір не айқайлап, не жыртқан ешқандай көрген жоқпыз ондай кісіні. Бәрі баласын, немересін бірдей көретін сондай асыл адам еді. Жалпы атаның, әженің ертегісін де өстіңіз бе сонда? Кішкентай кезімізде енді бәріміз қастарында жатып, неше түрлі ертегілер айтып, неше түрлі әңгімелер айтып, әлгінге дейін келіп, мынау атамыздан ақыл сұрап кетеміз. Бұл кісілерден енді тарихта, неден өзімізде сұрақтар болса, бәрі осы кісіден келіп сұраймыз әлі күнге дейін. Құдайға шүкір. Тұнып тұрған тарихқа енді бұл кісілер Алла разы болсын. Жаңа 44 немере шөберем бар деп атамыз мақтанышпен, қуанышпен айтып жатыр. Енді атамыздың ұрпағын көбейту. Иә, ол біздің парызымыз енді. Сол аманатта аманысын өткерлеріңізге тілектесіміз. Рахмет. Он ақылдыдан бір мейірімді адам артық. Малы жоқтан қанағаты жоқтың күн ауыр. Жақсының өнегесін айтасың, жаманның неменесін айтасың. Міне бұл Әдхам атамыздың аталы сөздері. Біз жеңіс күні жақсының өнегесін жеткізуге тырыстық. Қазағымда соғыс тойлап қайғыратын емес, жеңісті тойлап қуанатын күн көп болсын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.